мұсылманның өзге дін өкілдерімен қарым қатынасы қандай болу керек? Енді ислам тарихы да, Құран тағылымы, хадистің үйреткені барлығына қарайтын болсақ, бейбіт заманда, бейбіт елде мұсылман мен өзге дін өкілінің арасында бейбітшілікті сақтайтын қарым қатынас болуы керек. Себебі хадистер, көп хадистер келеді, солардың бірінде айтады, егер көршім мұсылман болмаса, онда бір ақысы бар, ол көршілік ақы дейді. Яғни ол дініне қарамастан, оның белгілі бір біздің мойындарымызда құқықтары бар. Екінші бір хадистерде айтады, егер зыммиға біреу жапа шектіретін болса, онда ол онымен қияметте мен өзім есептесемін дейді. Зымми дегеніміз бұл бейбіт келісімменен мұсылмандар елінде тұрып жатқан өзге дін өкілі. Сондықтан мұсылман мен өзге дін өкілінің арасындағы қарым-қатынас адами құқықтар негізінде қалыптасады, солай сақталады.